20-шы жылдың соңы даумен бітті. Бәленің бәрі көршіден шықты. Езуі көпіріп тұратын Жириновскийдің екпіні көптен бері басылып қалғанда ет, ендіз басарлар шығыпты. Ресей думасының өкілі Никонов деген қазаққа тіл тигізді. Казахстана просто не существовало. Казахстан бұрын болған емес. Солтүстік Қазақстанда халық тұрмады. Әрине, тұрды, бірақ оңтүстік жағында. Негізгі Қазақстан аумағы Ресейдің және Кеңес одағының үлкен сыйлығы. Орта Азия елдеріне қатысты даулы мәселелер бар. Там тоже сложные моменты. Дейсің ғой мұндайда. Еш саяси салмағы жоқ шатпақты елемеске де болар еді. Тәуелсіз елдің көші дүрегей сөздерді елеместен алға жылжып барады. Тәуба, тек Никоновшылдарға Федоров дегендер қосарланып, шуды өтіп жіберді. Содан лайықты жауабын алды. Мен бұндай сөздерге, мына орыс сөздермен жауап айтар едім. Это бред сивой кобылы. Сыртқы істер министрі ретінде мен айтарым, әрине, мына бұл Ресейдің ресми ұстанымын әрине сәйкес келмейді. Бұл қазақ саясаткерлерінің тұңғыш рет тулауы. Сенатор Мұхтар Құл-Мұхаммед те қатты айтыпты. Тек бұның бәрі ащы сөз тудырған ашу ғана екенін түсінуіміз керек. Өйткені Қазақстан шекарасы нақтыланған тәуелсіз ел. Оның тұтастығын заң және Біріккен Ұлттар Ұйымы қадағалап сақтайды. Сондықтан қазіргі мәселе қазақта немесе басқаларда территория болды ма деген қызығушылық төңірегінде ғана. Орыстың тарихшыларын өздері мойындайды. Мына Русь Московия маңында моңғол шапқыншылығынан кейін құрылған тәуелсіз мемлекеттен бұрын 15 жыл бұрын Қазақ хандығы құрылды деп өздері мойындап отыр. Яғни 1465 жылы Қазақ хандығы құрылған барлығымыз білеміз. 2015 жылы оның 550 жылдығын ел бойынша республика көлемінде атап өттік қой. Ал орыс мемлекеті моңғол шапқыншылығы Москва маңына топтасып Алтын Ордадан өздерінің тәуелсіздігін алған жыл ол 1480 жыл. Көрдіңіз бе? Сонда бізде орыстардың өзінен бұрын мемлекетіміз құрылды. Еуразия құрлығында билігін жүргізген ғұн империясы, төрт тарапқа танылған түркі қағанаты, тарих бетінен жойылған түргеш, қарлұқ, қимақ қағанаттары, түркілер мәдениетін дамытқан дешті қыпшақ мемлекеті болғаны белгілі. Найман хандығы, парсы жеріндегі жалайыр мемлекеті. Осылардың дені қазір қазақ мемлекетінің негізін құрап отыр. Яғни біз мемлекет құру мәдениетін өзгелерден әлде қайда бұрын меңгергенбіз. Қазақ хандығы Алатайдай бүлінген ағайынның іріліктен сақтап қалған жұрнағы. Арғысын жаңағы сақ ғұнның заманын түрік қағанаттарын айтпаған күннің өзінде біз Алтын Орданы тоқтап міндет түрде айтамыз. Мәселен кей Алтын Орда құрылып, өзі империя ретінде Евразияның даласын биледі. 1480 жылы бұл Алтын Орда ыдырағаннан кейін орнында 5 хандық пайда болды. Қазан хандығы, Астрахан хандығы, Қырым хандығы, соның ішінде Қазақ хандығы бар. Шаңырақты тік ұстап қалған Алтын Орданың жалғыз мұрагері ол Қазақ хандығы. Тағы бір дәлеліміз Алтын Орданың империя ретінде қалыптасқан кезеңі ол 1269 жылы болған Талас құрылтайы. Ол Талас құрылтайының өзі Қазақ даласында болған. Үшінші біздің келтіретін факторымыз Алтын Орданың ең үлкен территориясы Қазақстанның қазіргі замандағы Қазақстан территориясы және қазіргі замандағы Ресей Федерациясының территориясын алып жатыр. Бұл тарихқа біреу сенер, біреу сенбес. Себебі әр халықта өз ыңғайына бұрылып жазылған тарих бар. Ондай жалған тарихқа сүйенгендер көне жылнамаларды да, архивтегі жазбаларды да мойындамайды. Тоң мойын дойыр ұстанымнан шықпайды. Бірнеше сұхбатта тарих деген түпсіз дүниені төңіректей де алмайтын таяз екенін көрсеткен Федоров, совет үкіметі бұл жерді қазаққа сыйға берді деп салды. Енді сол тырнақша ішіндегі сыйлық туралы қысқаша айтсақ. Ресей империясы 1917 жылы қазақ азаматтарының түбі бір түркілердің жеке мемлекетін құрсақ деп шаңырағын көтерген Түркістан мемлекетін күйретті. Алаш автономиясы да адыра қалды. Бұғалыққа көнбеген халықты аштан қырды. 1921 жылы 1 200 000, 32 жылы 2 200 000 адам аштан қырылды. Қазақ даласын полигонға айналдырды, жыртып тоздырды. Көршілдерге таратып, Ресей Федерациясының өзі де барынша уыстап қалды. Қазіргі Ресей территориясында қалқыпаған қазақ далалары бар. Атының бәрі әлі күнге дейін сол күнінде сақталып отыр. Астрахан, Қажы, Тархан, Дархан, Орынбор, Омбы, Саратов, Сарытау, Түмен,
Тюменск, найдат, Том, Новосибирск, Новый Сибир, Барнаул, осыларын барлығы әлігінгі дейін қазақша аттарымен, ауылдарының аттарына дейін қазақша сақталған, және этникалық қазақтар тұратын мекендердің барлығы, сол Алтын Орда заманынан бері қарай көшпенділер мекен еткен территория, және оны ешкімге ғылыми түрде негіз дәлдеп керек жоқ. Енді ретімен баяндайық. Қаһарлы Иван қыпшақтарды қырқыстырып әлсіреткенге дейін тұтас Русьтің далалықтарға салық төлеп тұрғаны, Сібір тұтас көшпенділер жері болғаны бөлек әңгіме. Оның қалай отаршы қолына өткенін білу үшін Жармақтың жорығы туралы жазбалардан, Сүзге ханымдай дастандардан оқып алуға болады. Қала берді көшімнің оң қолы болып, қазақ жасақтарын қырған Қадырғали Жалайырдың жазбалары тағы бар. 18-ші ғасырдың басынан 1-ші Петр қазақ даласын шығысқа апаратын қақпа атап, қалайда иліктіру керек біз деп бұйырғаннан бастап, орыс саясаты күрт өзгерді. От қарумен күшейіп алған жазалаушы әскер батыстан 200, шығыстан 200 шақырым жерді басып кірді. Соның салдарынан қазақ руларының жері тарылып, сапырлысып кетті. 18-ші ғасырдың алғашқы жартысында кіші жүзге қайта-қайта елші жіберді. Ақыры Әбілқайыр ханның 1831 жылы естектер маза бермей барады. Қарамағындағы халыққа ие бол деп, қатын патшаға жазған хатының өңін өзгертіп, қазақ бодан болды деп жар салды. Түпнұсқада тілмаштардың жымысқа аудармасы да осы күнгі архивте сақталған. 1840 жылдары қысастықтың зоры басталды. Мынау 1742 жылдың 19 қазанында Елизавета патшайым шығарған жарлықтан үзінді. Подданным киргизско-осадским ханам, султанам и старшинам и всему тому народу, кочующим близ Яицкого казачьего городка и ниже Онага, подле в близости от реки Яика, я надеюсь, что во всем киргизско-осадском народе, особливо же старшим и лучшим людям, небезызвестно, коим образом в бытность мою при Орской крепости Абулхаирхану, Иралы Султану, Джанибек Тархану и другим знатным старшинам и народу объявлены высочайшие указы, чтобы киргиз-кайсакам поблизости к яицкому казачьему городку не кочевать, также и ниже Онага, и нигде за Яик не переходить. Осылайша қазаққа жанды су жайықтың арғы бетіне өтіп, туған топырағына мал жайуына тыйым салынды. Кіші жүз сыр бойына қарай ығысып, ол маңдағы керейлер арқаға одан шығысқа қарай көшті. Ер Жәнібек Бердәулетұлының ақ ту ұстап аттанған бұл көшіне Абылай хан бағыт сілтеп еді. Осы саясатта Абылайдың ұлылығы анық көрінеді. Қазақ даласын айналдыра бекініс салып, жыланша арбап келе жатқан орыс патшаның түпкі ойын ұғып, Алтайдан айырылып қалмаудың амалын қарастырды. Өйткені шығысқа Семей, Өскемен бекіністері салынып үлгеріп еді. Абылай орыс Қытаймен тең ойын жүргізе отырып, жер іздеген рулардың бәрін шығысқа қарай жолдады. Сөйтіп Тарбағатай мен Сауыр Алтайға қазақ нығыз орнықты. Аристов 1810 жылы Аягөз өзенінің оң жағалауында қоныстанған рулардың тізімін жазыпты. Олардың арасында 300 үй қызыл бөрік, 1500 үй шапырашты, 60 үй жалайыр, 120 үй қаңылы, 100 үй жаныс тағы басқалар бар. Осылардың барлығы 1785 жылға дейін, яғни Абақ кереймен іркес-тіркес шығысқа қоныстанған екен. Бұл Абылай саясатының жемісі. Ол заманда қазақ даласы тақымға түскен көкпарда еді. Ресей бекініс салуды үдетті. Ал Қытай Тарбағатай маңын түгел алып алды. Екі алып қазақты шырқыратып, даласын қақ бөлді. Абылай ханның Қытайға елші жібергенін, оған император Сянлунның 1773 жылы жауап жазғанын білеміз. Ол жауапта сіздің елшілеріңіз ежелгі мекеніміз деп сөз еткен Тарбағатай мәселесіне келер болсақ, заң жүзінде біз оны сіздерге қайтара алмаймыз деген жолдар бар. Міне, шығыс үшін үлкен күрес жүргізілгеніне бұдан артық дәлел болмаса керек. Қытайдың қимылынан сескенген Ресей де шұғыл қимылдайды. 1763 жылдан бастап Ресей империясы Қарертістің жоғарғы саласынан бастап тағы 10 бекініс салуға шұғыл кіріседі. 1763-1830 жылдар аралығында Бұқтырма, Көкпекті, Сергиополь секілді станицалар пайда болады. Оған жазалаушы әскерлер бекінеді. Ертіске 10 шақырым жерге жақындаған қазақты аяусыз жазалайды. Абылай хан өсиетімен ұлдары Әділмен Сөк Жетісу өлкесіне келіп орнығып еді. 19-шы ғасырдың ортасында отаршы шеңгелі бұл өлкеге де салынды. 1840 жылдары Күреңбел тауының теріскейіне қалың әскер қоныстанды.
Абакумов бастағандардың негізгі жұмысы бірді алдап, бірді арбап, қазақ руларын араздастыру еді. Ығына жығылғанда арқадан қағып, шен-шекпенді медальді аямай таратты. Ақыры болашақ қапал бекінісінің орнында 1846 жылы Ұлы жүздің бірнеше би сұлтаны адалдыққа ант берді. Олар казактар айтағымен болып жатқан шапқыншылықтан ығыр болған еді. Отаршыға берілмей отырған соңғы аймақтың азулы билерін иліктіргеннен кейін 1847 жылы патша бұйрығымен қапал, ал 1854 жылы верный бекіністері салынып, шекаралас аймақтарда айқындап алу саясаты басталды. Патша үкіметі 1868 жылы далалық облыстар туралы уақытша ереже бекітті. Осы заңға сәйкес қазақ жері үшке бөлінді. Атап айтсақ, Орынбор мен Торғай облысы Орынбор генерал-губернаторлығына, Жетісу мен Сырдария Түркістанға, ал Ақмола мен Семей облыстары Батыс Сібір губернаторлығына қарады. Басқару жүйесі жөнақ көрінгенмен елдің басы қосылмады. 1864 жылы Қытай мен Ресей Алтай аймағын қылдай бөлді. Ал 1881 жылы келісім жасалып, Құлжа аймағы Қытайға өтті. Қазақ шекараның екі бетінде қалды. Жаркент өңіріне Сібір полкін кіргізіп күшейіп алған Ресей Қытайға сес көрсету үшін Дүнген мен Тараншының бір бөлігіне Жетісуға қоныстануға рұқсат берді. Осылайша 1868-де басталған реформаның соңы қазақ жерінің тұтастығын таразыға салды. 20-шы ғасыр басындағы Столыпин реформасы жағдайды мүлдем мүшкілетті. Крепостной құқығынан айырылған талай мұжық қара шекпенін сүйретіп келіп, қазақ даласының көңіліне жаққан жеріне қоныстанды. 1920 жылы қырғыз автономиясы құрылған тұста бұл мәселе қызу талқыға түсті. Қазақстан шекарасын анықтау барысында мұқым өлкенің этникалық, экономикалық және мәдени ерекшеліктерін ерекше ескеру керек. Егер қазақтардың осы уақытқа дейін көшпелі өмір салты мен мал шаруашылығын басты кәсіп ретінде сақтап қалғанын назар қалсақ, онда бұл облыстардың өзара тығыз байланысы көзге анық көрініп тұр. Сондықтан да Қазақ автономиялы республикасын құру тек солтүстік және оңтүстік облыстардың арасындағы шекаралық тұтастықты сақтаған жағдайда ғана мүмкін әрі нақты өмірлік сипат алады. Бұл мәселе керісінше шешілген жағдайда автономия тіршілік көзінен айырылады. Осы пайымдауларды ескере отырып, Қазақ автономиясының шекарасын көрсетілген шекара бойынша бекіту қажет. Орынбор қаласы уақытша орталық ретінде қарастырылуы керек. Әлімхан Ермековтің бұл баяндамасы жерге қатысты көп нәрсені аңғартады. Бұл 1920 жыл болатын. Осыдан 2 жыл бұрын ғана Алаш автономиясын таратқан уақытша үкіметте Қазақ АКСР-ын құру жөнінде мәселе қозғалып жатқан. Кремльде жаңа автономияның территориясына қатысты талас тартысты жүреді. Сібір ревкомы солтүстіктегі жерлерді Қазақстаннан бөліп алуға тырысады. Орал облысының Гурьев, Лбишенск және Торғай облысынан Қостанай уезін, Ақмола облысының Петропавл, Омбы, Көкшетау уездерін мүлдем шығарып тастауды ұсынады. Ал Алихан Бөкейхан Ахмет Байтұрсынұлының жетекшілігімен баяндама жасаған Әлімхан Әбуұлы дәйекті деректерді алға тарта отырып, қазақ халқының тарихи қалыптасқан жерлерін сақтап қалуға ықпал етті. Осылайша Алаш арыстары тұңғыш рет қазақ елінің шекарасын ресми түрде бекітіп алды. Әлихан Бөкейхан бару керек еді сол съезге. Бірақ Әлихан Бөкейхандың төре тегінен шыққандығы, оның қызу қандылығы бәрі ескерілді де, оның орнына Әлімхан Ермеков барды. Бірақ Әлімхан Ермековке мынандай тапсырма берілді. Қазақ жерін ешкімге оның кішкентай бір пұшпағында ұстатушы болма деді. Орыс отаршылары өздері жаулап алған жерлердің барлығын Ресей империясының меншігі ретінде қарастырып келді. Қазан революциясынан кейін билікке келген большевиктердің саясаты Ресей құрамындағы елдердің жеке автономия құрып, шекарасын бекітуге мүмкіндік берді. 80% бүгінгі Қазақстанның территориясы батысында Еділ өзенінен шығысында Алтай тауына дейін, оңтүстігінде Қаратау жотасынан солтүстігіндегі Кереку ормандарына дейінгі бүгінгі Қызылжар, яғни орыс айтсақ Петропавл, Павлодар деп жүрген жерге территорияға дейінгіні нақты Сібір халықтары деп сол кезде жаулап алып, Қазақстанның бүгінгі территориясының 80%-ын қалыптастырып кеткен кісі Қасым хан. Демек, сол деректермен ата-баба салт-дәстүрлерге орта ғасырлық жазбаларға сүйене отырып, Әлімхан Ермековтің көрсеткен территориясы бүгінгі тура Алтайдан Еділге дейінгі шығыс пен батысын қосқанда, оңтүстігі бүгінгі таңда қарап отырсаңыздар, енді Өзбекстан территориясынан бастайды. Ташкент, Ферғананы Қазақстанға қосқан Әлімхан Ермеков. Бұл осыдан бір ғасыр бұрын Алаш арыстарының жан кешті еңбегінің арқасында сызылған карта.
қазақ жерінің шекаралық аймағын айқындайтын құжат. 1920 жылдың тамыз айында ресми түрде бекітілген. Картадағы Қазақстанның жер көлемі 3,467,922 шақырым. Міне осы кезеңде Қазақстанның құрамына енген жерлер Орынбордан қазіргі осы Алатау жерлеріне дейін оңтүстігінде Қарақалпақстан қоса кірді Қазақстанның құрамына. Қазақ ол кезде қырғыз автономиялық советтік социалистік республикасы деп аталды. Астанасы Орынбор қаласы. Дәл осы автономия құрамына Торғай және Орал облыстары ғана кірді. Түрлі себептермен ежелден бері Қазақтың атақонысы саналатын Сырдария мен Жетісу енбей қалды. Олар Түркістан өлкесіне қарады. Ал бұл кезде Орынбор Қазақтың рухани орталығына айнала бастаған. Алаш арыстары осы қалада құрылтай өткізіп, Қазақ газеті мен Айқап журналын шығарды. Бірақ 5 жылдан кейін орталық Қызылордаға ауысып, Орынбор Ресей иелігіне өтіп кетті. Бөкей ордасы Астрахан губерниясынан қайтарылады. Семей Ақмола облысы Сібір үкіметінен қайтарылады. Жетісу Сырдария өлкесі ол да қайтарылады. Маңғыстау түбегі Закаспий облысынан қайтарылады. Бірақ кеңес үкіметінің мынандай құйтырқы саясаты болған қанша дегенмен Орынбор өлкесін біздің астанамызды сол жердегі 102 мың шаршы шақырым жермен Ресейдің құрамына алып қояды. Ондағы сылтау ол жерде тұрғындардың басым бөлігі орыстар дейді. Ал шынымен де ол байырғы қазақ жері өзіміздің астанамыз болып бекітілген. Сонда олардың бірақ түпкі мақсаты башқұрттар мен қазақтардың арасына сына қағу. Өйткені туысқан екі түркі мемлекетін көрші болдырмай арасына сына қағу. Сөйтіп бөліп тастаған. 20 жылы Ленин нақты декретті бөледі, 27 адам қатысқан жиналыс болады. Сол жиналыстың нәтижесінде Ташкент Өзбекстанға кетеді, Түркістаннан шекара бөлінеді. Мен сол кезеңде Әлімхан Ермековтің сызған картасы бойынша бізге тиесілі көрсетілген 6 қала Қазақстанға бүгінгі таңда кірмей қалған қалалар. Оны мен тізімдеп бере аламын, оған Омбы жатады, Орынбор жатады, Астрахан жатады, нақты айтатын болсақ Қазан қаласында көрсетеді. Алғашқы астанамыз Орынборды меншіктеу, ұлттық аумақтық межелеу деген желеумен жүзеге асты. Бұл кезде билік басына Сталин келіп, жер мәселесі қайта қаралып жатқан. 1924 жылы сәуір айында шағын комиссия құрылып, олар өзбек және түркмен республикаларын және тәжік қарағырғыз автономиялық облыстарын құру, ал Түркістанның қазақы аудандарын қазақ АКСР-інің құрамына енгізу туралы шешім қабылдады. Жерді отарлау саясаты соғыс кезінде тоқтады, бірақ өткен ғасырдың екінші жартысында жаңа қарқынмен қайта басталды. Үкімет басына келген Хрущев тың және тыңайған жерлерді игереміз деген желеумен Қазақстанның Бостандық ауданын Өзбекстанға қосуға ұсыныс жасайды. Мұны Жұмабек Тәшенов бастаған комиссия мүшелері құптамағаны белгілі, бірақ қарсылыққа қарамастан 1955 жылы Бостандық ауданын Өзбекстанға қосып жібереді. Осылайша Хрущевтің бұйрығымен Қазақтың 4 миллион гектар жері мен қалың елі шекараның арғы бетінде қалып қояды. Соған қарамастан бүгінде Қазақстан жер көлемі жағынан әлемдегі 9-ші мемлекет. Қазақстан қазіргі территориясы 2 миллион 700 мың шаршы шақырым ретінде қалыптасқан. Енді бұған қазіргі Ресейдің көзі алартуы енді ол дұрыс емес, саяси жағынан да, құқықтық жағынан да дұрыс емес. Бұл жерде өзі қазақтың байырғы жері, қазақ руларының ежелден мекендеп келе жатқан мына Арған, Керей, ар жағында ру тайпалар мекендеген жері, сондықтан бұған біз түпкілікті қарсымыз. Турасын айтқанда бабасының тұлпарының тұяғы тиген жерді даулаймын десе, қазақтың да талайда хақысы бар. Тек ірі саяси тартыста уысымызда қалғанда қанағат тұтып отырмыз. Тарих және тағдыр жазуымен бұйырғаны сол болды. Бекіді, әлем білді. Ал Федоров шылаған псевдо тарихшылыққа дауа жоқ. Әр елде ондайлар баршылық. Ал тарих кімнің ауыз және жазба әдебиет, мәдениетімен бай екеніне қарай екшеледі. Оларда жалғыз игір жасағы жайлы жыр бар. Бізде ондай жырдан мың бар. Үндіні көрген Дулати, тарихшы Жалайыри бар, обсерватория салған Ұлықбек бар. Бізде әр тарихи дерек жазбамен, нысанмен нақтыланған. Ал тарихи кітабына жазып қойған Пересвет пен Шелубей шайқасты, Мамайды талқандадық дейтін Куликов даласындағы майданды да, Александр Невский мұз құрығының жасады деген Чуд көліндегі ұрысты да дәлелдей алмай, жалған тарих жамап аласұрғандардың кеселінің емі жоқ. Ұлы тарихтан ұрлап жүргендердің ішінде ұлы атанған ешкім жоқ.